Қазақстан облысы, Орал қаласы, номері 46 жалпы орта білім беретін мектебінің 3 Д сынып оқушысы Сабиржанова Сабина Тимурқызы. Сынып жетекшісі Жүнісова Гүлмаржан Теміржанқызы. Абай Құнанбаев, «Заман ақыр жастары». Заман ақыр жастары, қосылмас ешбір бастары. Біріне бірі қастыққа, қойына тыққан тастары. Саудасы ар мен иманы, қайрат жоқ бойын тыйғалы. Еңбекпен етті ауыртпай, құр тілменен жиғаны. Өнімсіз іске шеп шебер, майданға түспей несі өнер? Сиырша тойса мас болып, өреге келіп сүйкенер. Күлмендеп келер көздері, қалжымпаз келер өздері. Кекектеп секек етем деп, шошқа туар сөздері.